Сәлеметсіздер ме? Мен Қарағанды облысы Шет ауданы Ағадыр кенті. Мен Юрий Алексеевич Гагарин атындағы мектеп-лицейінің 5 А сынып оқушысы Данияр қызы Айзере. Менің сынып жетекшім Мат Әсем. Көкөніс пен жеміс қалдықтарынан алынған экотиімді тыңайтқыштар. Экологиялық мәселе. Қазіргі уақытта бүкіл әлемде экологиялық мәселелердің маңызы артып келеді. Адамзаттардың өндірістік және тұрмыстық қызмет нәтижесінде қоршаған ортаға үлкен көлемде қалдықтар бөлінеді. Бұл қалдықтардың көбісі табиғи жолмен баяу ыдырайды және табиғи қоршаған ортаның ластауына әкеледі. Сондықтан қазіргі таңда қалдықтарды азайту, оларды қайта өңдеу және табиғи ресурстарды тиімді пайдалану мәселесі ерекше өзекті болып отыр. Зерттеу мәселесінің өзектілігі. Экологиялық қауіпсіздікті қамтамасыз ету қазіргі қоғамның маңызды міндеттерінің бірі. Табиғи ресурстар шектеулі болғандықтан оларды тиімді пайдалану және қалдықтарды азайту қажеттілігі туындайды. Органикалық қалдықтарды дұрыс басқару экологиялық тұрақтылығы қамтамасыз етуде маңызды рөл атқарады. Егер органикалық қалдықтар қайта өңделсе, оларды біз экологиялық таза тыңайтқыш ретінде пайдалануға болады. Сондықтан қазіргі таңда қалдықтарды азайту және оларды қайта өңдеу және табиғи ресурстарды тиімді пайдалану мәселесі ерекше өзекті болып отыр. Жобаның мақсаты мәдени өсімдіктердің өсу мен дамуына жеміс қалдықтарынан алынған органикалық тыңайтқыштардың тиімділігін анықтау. Зерттеу міндеттері қоршаған ортаның ластауына әсер ететін негізгі факторларды анықтау, саяжайларды тамақ қалдықтарын пайдалану жолдарын анықтау, зерттеу нәтижесінде талдау және практикалық ұсыныстарды әзірлеу, органикалық қалдықтардың қоршаған ортаға әсерін зерттеу, қалдықтарды қайта өңдеудің экологиялық тиімді технологияларын қарастыру. Зерттеу әдістері. Ғылыми әдебиеттерді талдаумен қазіргі кезде сол қалдықтарды қайда өңдейтінін және де оны қалай өңдейтінін сол туралы ақпарат білгім келеді. Бақылау әдісі. Органикалық қалдықтарды ыдырау процесін анықтау, яғни мен сол қоқыстардың соларды қалай өңдейтінін, қандай аппаратпен, қандай фабрикада өңдейтінін бақылағым келеді. Тәжірибе жүргізу. Адам ең алдымен өзіне мақсат қойған кезінде соған тәжірибе жүргізу зерттеу әдістерін ұйымдастырады. Ең алдымен оған жоспар керек болады. Жоспарсыз оның ісі жүзеге аспау мүмкін. Салыстыру әдісі. Егер екі гүлді бір уақытта бірге отырғызған кезінде екеуінің қайсы тез өседі, қайсы баяу өсетінін анық салыстыруға болады және екеуінің қайсының топырағы құнарсыз, қайсы құнарлы екенін бақылауға болады. Модельдеу әдісі. Қалдықтарды қайта өңдеу жүйесін үлгісін құрастыру және яғни ол қалдықтарды қайта өңдеуге болатын оның жаңа түрін қосуға болады. Зерттеудің ғылыми жаңалығы. Бұл зерттеу жұмысының ғылыми жаңалығы органикалық қалдықтарды қайта өңдеудің қарапайым әрі тиімді биотехникалық моделін ұсыну. Жобаның ерекшелігі. Зерттеуді жүргізу үшін мен жеміс қабығын жинадым. Алма, банан, киви, анар, манго, апельсин. Мен су моншасында осы жемістердің қабығын сығындыларын дайындадым. Ол үшін мен 500 грамм пилингті 1 литр суға салып қайнаған су моншасына 15 минут бойы қайнатта қыздырдым. Алынған жеміс сығындылары шыны ыдыстарға құрылып толығымен салқындағанша қалдырылды. Ыдыстардың бірінде мен мих күрделі органикалық тыңайтқышты дайындадым. Ол үшін мен әр сығындыдан 20 миллиграмм алып, оны бір ыдысқа құйдым. Жобаның инновациялық идеясы. Жобаның негізгі инновациялық идеясы өсімдіктер үшін жеміс электрисін қолдану. Бұл жүйе жеміс сығындыларын органикалық тыңайтқыш ретінде пайдаланудың неліктен тиімді екенін анықтауды шештім. Олардың әрқайсында қандай микроэлементтер бар. Жүйенің негізгі компоненттері органикалық қалдықтар, топырақ, микроорганизмдер, ылғал мен температура бақылауы. Нәтижесінде экологиялық таза тыңайтқыш пайда болды. Жобаның жұмыс принципі. Органикалық қалдықтарды жинаудың моделін ұсыну. Қалдықтарды арнайы контейнерлерге орналастыру. Органикалық заттардың минералдану. Экологиялық таза компост тыңайтқышының түзілуі. Тәжірибе жүргізу. Тәжірибе үшін жеміс қалдықтары, көкөніс қалдықтары, жапырақ, топырақ. Яғни мен сынып жетекшімен бірге тәжірибе жүргіздім. Біз бұл жерден су, киви, алма, құрма, мандарин, бананның қалдықтарын пайдаландық. Біз олардың суларын құйып, мақтаға сол бидайды салып, оларды қайсы тез жаратын, қайсы жеміс тез жаратынын бақылаймыз.
30 мл бәрін құйып жүр. Мынаны біз жаңа қайсысына мандариннен алып, осыған салып қоямыз. Қайсысынан тез бөртіп шығады, соны көреміз, зерттейміз. Әртүрлі өсімдіктердің несін алып жатырмыз? Қалдықтарына сығындысын алып жатырмыз, солын. Соны қайсы тез жарып шығатынын білеміз. Тәжірибе нәтижелері. Жыл сайын әрбір отбасында орасан көп мөлшердегі тамақ қалдықтарынан құтылады. Қоршаған ортаны ластайтын полигондарға да апарады. Бірақ егер бұл қалдықтарды қоқысқа тастамай жинап, екпелерде пайдалану үшін алдын ала дайындасаңыз, сіз өзіңізге ғана емес, қоршаған ортаға да көмектесе аласыз. Өз бақшаңызға да органикалық қалдықтарды пайдалану жасанды элементтерден қанықпаған табиғи егін жинауға ықпал етеді. Бұл нәтижелерді органикалық қалдықтарды қайта өңдеу экологиялық және агрономикалық тұрғыдан тиімді екенін дәлелдейді. Экологиялық тиімділігі. Органикалық қалдықтарды қайта өңдеу қоршаған ортаны қорғауға маңызды рөл атқарады. Тұрмыстық қалдықтардың көлемін азайтады, химиялық тыңайтқыштарды қолдануды азайтады, топырақтың құнарлығын арттырады, табиғи ресурстарды үнемдеуге мүмкіндік береді. Жобаның практикалық маңызы. Зерттеу нәтижесінде ұсынылған технологиялық практикалық маңызы өте жоғары екені анықталды. Бұл әдісті түрлі салаларда қолдануға болады. Біріншіден, мектептерде экологиялық білім беру барысында қолдануға болады. Оқушылар органикалық қалдықтарды қайта өңдеу арқылы табиғатты қорғаудың маңызын тәжірибе арқылы түсінеді. Екіншіден, үй шаруашылығында тұрмыстық қалдықтарды азайту мақсатына пайдалануға болады. Бұл әдіс үй жағдайында да оңай жүзеге асырылады және арнайы қымбат құралдарды қажет етпейді. Үшіншіден, ауыл шаруашылығында органикалық тыңайтқыш ретінде қолдануға болады. Тыңайтқыштар топырақтың құрылымын жақсартып, өсімдіктердің өнімділігін арттыруға мүмкіндік береді. Жобаның болашақтағы даму мүмкіндіктері. Бұл жобаның болашақта одан әрі жетілдіруге болады. Мысалы, тыңайтқыштарды алу процесін автоматтандыру, органикалық қалдықтарды жинауға арналған арнайы контейнерлерді енгізу, мектептерде шағын экологиялық зертханаларда ұйымдастыру. Сонымен қатар бұл жобаны экологиялық білім беру бағдарламасында енгізу арқылы оқушылардың зерттеу және тәжірибе жүргізу дағдыларын дамытуға мүмкіндік береді. Зерттеу бөлімі. Зерттеу объектісі жеміс сығындыларын негізінен органикалық тыңайтқыштар. Зерттеу пәні дәреже мәдени өсімдіктердің дамуы мен өсуіне жеміс сығындыларының негізінен органикалық тыңайтқыштардың әсері. Зерттеу әдістері ғылыми әдебиеттерді оқу, бақылау, өлшеу, жалпылау, жұмыс нәтижесінде сипаттау, материалдар мен құрал жабдықтар, жеміс қалдықтары, стакандар, түбі, тегіс колбалар, сызғыш, су моншасы, электр плитасы, бидай тұқымы, топырақ ыдыстар. Жеміс сығындыларын дайындалу. Алынған жеміс сығындылардың шыны ыдыстарға құйылып, толығымен салқындағанша қалдырылды. Ыдыс әртүрлі бірімдермен мен күрделі органикалық тыңайтқыштарды дайындадым. Ол үшін мен әр сығындыда 20 миллиграмм алып, оны бір ыдысқа құйдым. Жеміс сығындылардың үлгілері. Содан кейін мен 30% және 50% концентрациясы бар жеміс сығындылардың ерітінділері дайындадым. Бидай тұқымын жеміс сығындыларын ерітінділерде сіңдіру. Зерттеу үшін мен бидай тұқымын пайдаландым. Бидай топырақтың минералды құрамында жоғары талаптар қояды, әсіресе вегетациялық басында. Зерттеуді жүргізбес бұрын мен тұқымдық материалдың сапасын тексердім. Қорытындылай келе органикалық қалдықтарды қайта өңдеу экологиялық мәселелерді шешуді тиімді жолдарының бірі болып табылады. Жүргізілген зерттеу нәтижесінде органикалық қалдықтарды жеміс сығындыларынан алу арқылы табиғи ресурстарды үнемдеуге, қалдықтардың көлемін азайтуға және топырақтың құнарлығын арттыруға болатыны анықталды. Ұсынылған технология қарапайым, қолжетімді және экологиялық қауіпсіздігі болып табылады. Ұсыныстар: органикалық қалдықтарды қайта өңдеу технологиялық кеңінен қолдану, мектепте экологиялық жобаларды дамыту,
қалдықтары бөлек жинау үшін мәдениетті қалыптастыру, экологиялық білім беруді күшейтуде. Яғни қорытындылай келе біз осы әлемді қоқыстарды тек ауламызға қалай ластай бермей, оларды қайта өңдеп, олардың жаңа моделін ұсынуға болады. Табиғатты қорғау әр адамның жауапкершілігі. Бұл зерттеу жұмысы қоршаған ортаны қорғауға бағытталған экологиялық шешімдерді дамытуға арналған. Назарларыңызға рахмет.